Бүгін 81 жасқа қараған шағында Маңғыстау газетінің ардагері Аманқос Ашығұлы Сүйіров дүниеден озды. Ол 1942 жылы 28 наурызда Атырау облысының Балықшы ауданында туған. Алматы жоғары партия мектебінің журналистика бөлімін бітірген Аманқос Сүйіров аудандық облыстық басылымдарда әр жылдарда бөлім меңгерушісі, жауапты хатшы, бас редактордың орынбасары, облыстық партия комитетінде нұсқаушы, қалалық телестудияның бас редакторы болып абыройлы қызмет етті. Ол Қазақстанның құрметті журналисі, ерен еңбегі үшін медалінің иегері. Ол қызметте де қарапайым өмірде де өзінің іскерлігі, білімділігі, сауаттылығы және адамгершілігімен ерекшеленді.